тарихке тамырларын кең яйған Балта ауылының яшаушылары Ресей Федерациясының білім беруінің отличнигі, Қарашай Шеркеш Республикадың халық жазушысы Елена Хасановна Булатукованың атын игі біледілер ем сыйлайдылар. Замансыз дүниядан тайған айтулы саясат әрекетшілері, юртымыздың негізін салған адемлер, Умар Алиевтің иені, Хасан Булатуковтың қызы Елена туған ауылының Емсаулай Республикадың есінде терен ыз қалдырған. Сау яшауын ол оқытушылыққа, язушылыққа, ямағат әрекетшілігіне бағыслаған. Ем ауылдың ярығыртылған мектебінде туған тілдің кабинетіне оның атын бергенлері сейір туыл, әділдіктің белгісі. Туған тіл ем әдебиет бойынша дерістерді жүргізуші Фатима Әмірбиевна Матакаева Елена Хасановнадың келіні. Оның яшауын өз көзімен көрген, көп затларды оннан естіген, ем көп елар бойынша ол хабарларды өзінің оқушыларына, ем іс елдасыларына айтады. Бізім алдыңы мектебімізге үйкен ремонт еттілер. Балалар да бізде сау ауыл сақлап тұрдық, сосының іші қайдай болыр екенде. Ремонты құтылдылар, келген заманда сейіріміз бек қалды. Сонадай ару, сонадай ярасық, іші көтіре бек әлемет, яңы берілген бізге мебел көтіре затымызда, ашы алдыңана көре көтіре бек ару. Ендігісі міне сөйле біз ашаяқ боламыз, менің кабинетімді, Ноғай тілден кабинетімді онаға біз берек боламыз Елена Хасановна Булатукованың атын. Бек үктем сүймен, бек разыман. Неге десең, Елена Хасановна мам Булатукованы мен көп айқасқамын. Елена Хасановна Булатукованы юрты, міне мен сөйле түскен юрт мен оның кеншегімен. Елена Хасановнадың мен айтпау ойлақ өз көмін оның ертегілерінде, оның хабарларында, оның айтуларында Елена Хасановна маға көп кере айтқан өзінің тамырын оның әйелінде бек көп белгілі әдемлер болған. Ақылау ақылы өз көн солардың әйелінде Хасан Шакимович Булатуков Елена Хасановнаның атасы белгілі әдем. Құры репрессиялар ту, олардың әйелеріне қауға елларында да бек үйкен бәле қаза келді. Оның нағашақасы Базарәлі Матакаев бірінші корреспондент Ленин Йолы газетасында ол қауғаға кетіп, қауғада қолы көтірі бек яралы болып, неше айлар ятты госпитальде. Оннан ятып 43-ші елда бізім ауылға үйіне қайтып келетті, комиссават етілініп. Сол 43-ші елда бізім Карачаева Черкесияда немістер билеген еді. Ем менім қайнатам Базаралыды міне сөйлеуге пісаучыда ке, оға біз қылышқабақ деп айтамыз, сонда өзінің елдасына әкетіп кешелермен ясырады. Анда ол біраз тұрады. Ем бізім Карачаева Черкесиядан немістерден босатқаннан соң үйге артына қайтып келіп, тағы да Ленин Йолы газетасына келеді. Ол тұра алмайды. Ем айтып кетеді, мен кетемін қауғаға. Ем соңынан кетеді де қауға 43-ші елда үйге келеді қағыт өлген деп. Оннан соң қауғаға кетті Булатуков Магомед Шахимович, ол Булатуков Хасан Шахимовичтің бебесі. Ол Булатуков Магомед Шахимович үлкен даудай сондай еркілі адем болған, оны ауылда күтірісті сүйген. Ем Елена Хасановнаға ол ат берген совушка деп, оның сондай сұсы біраз қатып оннан себеп. Ем қауға кетіп жатырған заманда үлкен той етілінеді қаралды да. Соныман ару өтіп, айланып-айланып ойнайды, Елена Хасановнаны қолына көтеріп сорайды. Совушка, мен артыма келікпен ме деп. Ашы, нұғана күшкей бала енте көп затты аңламайды, мойнына қаптырылып, оны айесімен атайы суырып алып, сөйтіп сау ауыл озғарады Магометті қауғаға.
Ondan sonra o Yukon Atalık kavgasında Magomed Rostov'un kasında ölüyordu. Tağı da var, kağıt geliyordu onun ölümü hakkında. Tağı da var, onun ağa kaşası Matakayev Azret Cumayevich. 17 yaşında olup kavgaya getirdi. O kavgaya vargan zamanda da köp kıyınlıklar görüyordu. Nege desen, Bulatukov Hasan Şahimovich Vrak naroda bolganta sonundan sonday attı bergenler saulay avulga ayelge bergenler. Aşı sonuman onu türedler strafbatka. Anda da yazık bir kıylanadı. Onda yayav Nivinkağa anası da varadı korgunde azretti kütüre tanımay soyuntup azıgan. Anda onlarga ağır kuluklar verledi. Azret sonundan kaşıp kete Nivinkada bir eşelonga oturup кетеди. Сонда документи да жок, нерсе да жок, бир кагыты да жок. Жолда бир ару аңлаган бир командири ондан саулай зат койган сурайт. Сураганда айтат, мен сага жардам этермин дейди. Ашы аны барып бирөөгө да айтпайт, шагыстырмайт. Эм Матакаев азрет танкист болуп, танктын ичинде де янып саулай неше айлар госпитальде ятып эң биринчи кайта көзүн ачкан заманда анын биринчи сөзү өдү мен Балтинскийде мен деп ашы. Сон айтып Елена Хасановнан жашоонда көп ауырлуктар болгон, көп кыйындыктар болгон. Кенемде Елена Хасановнан Булатукованын айели басын төмөн түшүрмөдү. Олардын адамдарга басларын көтөрүп карап, кенемде сол алде де ауылдын адамдарына жардам этпеди күрөштүлөр. Мен бүгүн бизде со кабинетimiz ашылады. Эм бек үктүмсүй мен сосы быйылгы жылды биздин президентimiz Владимир Владимирович Путин педагог, наставник деген жылга ат берген. Эм ойланаман биздин Карачаева Черкесияда биздин Хабез районumuzда биз биринчи болуп болур сол мероприятиемизге аши сондай ат бергенimiz Елена Хасановна Булатукова педагог эм наставник деп. Кабинетке Елена Булатукованын атын берүүнө багышлаган амалламага көп коноктор жыйылдылар. Елена Хасановнанын көп жылдардан бербетин айкаскан юук адамдары, онун кызлары, окуучулары бүгүндө икон байрам деп санайдылар. Кабинетке кирүүдөн алдын кызыл таспады кеспе деп Елена Булатукованын сиңлиси Кылышкан Булатуковага, эм кызы Ирина Баймурзавага сый берилди. Елена Булатукованын жашоо эм өнөршүлүк жолу акында ыйылганларга Фатима Амирбиевна Матакаева хабарлады. Филология ілмілерінің кандидаты, белгілі әдебиет тергеушісі Шайдат Курмангулова Елена Хасановнаның қайын сіңлісі, ем балалықта оның қолында өскен. Елена Хасановна Булатукова ту. Оның атасы бірінші ілмі тергеу институтының есігін ашқан, халықты жиған, халыққа оларды ұйғынлаған Хасан Шахимович Булатуковқа. Ondan туған баласы, ondan туған қызы Елена Хасановна Булатукова. Ат тұяғын тай басар дейді ноғайда. Елена да көп заман ішінде тұрған затты айта алмай тұрған. Ем бір заманда енді міне болды, енді мінде көтір язағым көзім алдында дегенде ол бәрі ішінде болған шер болсын, ішінде болған сүйініш болсын, ішінде болған ес болсын, бәрісінде қағаптарға язады. Ем сөйтіп оның адамын сөйлесу деген кітабы дүния көреді. Ем сол заманда тек сол заманда халық біледі Хасан Булатуков кім еді, Лена кім еді, Ленадың яшауының ақынан, Ленадың қайды қиын яшау өткені ақынан, бәрісінде сол кітаптан біледі.
Эм бүгүн бүгүндө онун жолун алып баратаган Ленанын кызлары Мира болсун, Зурида болсун, Мурат болсун, жиендери бирөөлөрү үйгүн орундагылуу өтөт, бирөөлөрү окуйдулар, бирөөлөрү де yazadılar, yazganlarında ente Lena'day olup tartıp duradılar. Korkus Bey bir zamanda tolkun tolsa, tolkun soksa yer şığat dedi. Sütüp yerde şığıyak bor. Bugünkü günde mine Baltaoğlu bir interes yarasığa ol. Özünün turgan yerinde, ornaskan yerinde bereketli. Адемлери таң мен шалт-шалт келемен Балтауны барысында таныман десем өтүрүшү тума. Берекетли ярасыкны балларда балларга карасаң да шешеке ятып турган баллардай. Эм халкты элди элге билдире таган ул адем. Онун эткен затлары, онун эткен салган аулга салган күчлөрү. Ne karangız, ne ауылдан kışkı ауыл deyimiz biz. Balta ауылы, Ноғай ауылларының ішінде kışkı deyimiz. Kışkı olsa da onun даңқы үйкен. Karangız, bundan birinci революционер Ахлау Ахлов шыққан. Міне birinci директор, birinci секретарь обкома Хасан Булатуков. Ondan басқа деп қарасақ, karangız, қауғада, дауда қатынасқан герой жолын алып барған Раскилгиев, летчик. Ондайларды айтақ болсам, бізде Балтауында бек көп. Ем халықтың, мәлеттің атын айттыратаған ол адем. Міне сөйлегі оқытушылар да болсын, мына ауылдан шыққан адемлер де болсын. Олар biz men деп айтпайды. Ол мен Балтауынан шыққанмын. Менің ауылым өз ауылым Балтаулы. Енді сол Балтауын адемлер белгілі адемлер айттырады сол ауылдың атын. Мен өктем Сеймен Ленардың қолында өскеніме. Ленардың сөзін есіткеніме. Ленаман бір әйелді жасағаныма. Олардың, Ленаның балаларын міне отырлар. Қолымызға алып тәрбиелегенімізге, бесігін тербеткенімізге. Қартайғы шикіл менің қардашыммен бір әйел болып сөзсіз, сатсыз жасағаныма. Ем бүгінгі күнде Ленаға айтаман. Яткан жери жернет болсун. Атаман сөйлөсүү, айкаскан жолдор деген китептердин, көплөгөн ятлаулардын, эм балалар үчүн эртегилердин автору Елена Булатукова жашоон атасы Хасан Булатуковдун атына сыйын кайтарууга багышланат. Эм бүгүн ауылдын мектеби Хасан Булатуковдун атын киргизтөдү. Ноғай тилдин кабинетине болсо Елена Булатукованын атыман айтылган. Яшауда бір-бірлерін көрмен, еңді юық адамлер сосы меканда бірге дайымда болайықлар. Мектептің оқушылары Елена Булатукованың язған ятлауларының оқыдылар. Елемшіктің бойында ауылымның өркені, екі қырмың қойында көсіңнен сүн түркіні. Ел беске сен беріп, тау ерварын тұрттырдың, шешекей дейді, әдөлеп, еркелетіп өстірдің. Боранларда тоңыма деп, бауырында уанттың, яңғылсып қалма деп, тұз соқпаққа азаптың. Балта ауылым, төркінім, балдай тәтлі ертімсің, балалығым, ясылығым, өмір сүрмес отымсың. Ауылымды сағынсам, ұмтылысым өседі, озған шақты ойласам, ясылық еске түседі. Көз алдында ардайым, өлшіп берген атығым, есте қалған айтайым. Дуламықтың татуы, мұтылмайық өмірім, елілек еған тоғайым, сіздің мені тіңлерім, айырмасын құдайым. Балта ауылым, түр күнім,
Балдай тәтлі ұйқымсың, балалығым, яслығым, өмір сөніміз, ұттымсың. Юри-юри яндық деп еландылар табанлар, шапқылаймыз ертенін қалдырмай. Ой, қырды, қиналамыз кештеді, үйкі беріп ұйқыдым. Қан яуғаным сізге деп, ашуланып басында. Sizden tentek özge kim bolar sosu dünyada? Kız be, kız ba, yazlık ba, şıkkan şakta ayolga. Bolmayak ba, asık bay, abitlerde almağa. Kısıp kalı közgerdim, ayaklarga bastıktım. Oktay ötkür sözdürdüm, şuşsızderge oltoktım. Ne edersin olmasan, bastazı kışıktırer. Ақыл баста болмаса, екі аяққа күш келер. Анна Булатукова мен 1986 жылда танысқанмын. О заманда Ленин жолы газеті еді. Мен Карачаева Черкесский педагогический институт о заманда оқымас бөлек келгенмін. Келхан Кумратова баспа үйіне газетке келгенде сол заманда yazda Yelena Hasan'la özünün materiallarımın, ertegilerimin de Keldi Han'a kelgen boldu. Sonda aykastık, tanıstırdı bizdi. Sol zamanda men birinci geri, oşunuman da Hasan Bulatukov kim bolgan aqında, Yelena Hasan'la onun kızı aqında estim, ne desi. O zamanda elde bir yaz adamlar edip, köp zatlardı bilmeytan edip. Сол заманда ол мен есімде қалды. Бек ярасықлы, бек ақыл балық, әдем, терен ойлы, көп сөйлемейтін, білімі берік болған, сондай да терен қарасы ман. Келхан айтқанда, мына біздің яз шайырымыз, ятлаларын газетте баспаламыз. Ашы оқығамын, тілің бек шебер қызым, сау бол. Bizim yolumuzda alıp bariyatırsın dedi. Sonan son, Yelena Hasan'la dünyadan tayğanan son da biz onun hakkında, o sağ zamanda da bizim televizyonda onun hakkında передачалар saklanğan. Olardı biz qaytaralap körsetemiz, yaŋırtamız. Mine sosu amalamadan son da bizim qarawçılardın eslerine daha da bir kere onun yarık elbetini saklarmız de boylananın. Жіберілмен хатлар көбейеділер елдан елға. Мен оларды яттан үйренемін, ясырамын көз яслардан елға. Жіберілмен хатлар. Оларды алаяқлар көк төбеден алтын көзлерімен маз сәулелер жібереділер арада. Ятлаулар бізге яз. Тек бұ хатлар етеділер нәзік іплермен біздің дүнияға. Жіберілмеген хатларды биік төбеге көтеріп яғамын аспанға алтын қанаттылы яңы ятлаулар жол аладылар нәсіплі жолға. Ноғай дауысы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Атуова Елена Хасановна газетпен қайдай тар байланысты тұтқан ақында хабарлады. Еркінгүрт ауылында туған ем Елена Хасановна мен оның алал қосағы айтулы ауыл хозяйство әрекетшісі Қаншаубек Орманғұлов пен юқ айқасқан Майя Баисова өз ескерулерімен бөлісті. Үшінші кластың оқушылары Елена Булатукованың «Қылықсыз көжек» деп аталған ертегісін ойнап көрсеттілер. Қайырма қарғатты, қалай бек қарқылдай сүнді, саулай аңыршықты басыңа кесінді. Сырпылдап ергетті дәрән ерісін, мүлінді көрмейтен езіп ел. Мен де өзімге керекті көремін. Көне бұсан қазым шыққанына шықыртты деме, нәтіңа сүз қожықты көрмей, аяқларын сындырған ол. Қар, қар, қар. Амаламадың ызында Елена Хасановнадың қызы, оқытушы Ирина Қайыншаубиевна Баймурзова оқытушыларға, оқушыларға, саулай елған әдемлерге өз разылығын білдірді. Қонақлар
Елена Хасанана Булатукова да эстеріне алып, бір тақиқаға тындылар.